Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Нұрали KZ. Сендермен бүгін біз Мистер Бинді айтатын боламыз. Ал, достар, бастайық. Дин дин ди ди дин ди ди дин дин ди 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 дин ди ди дин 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 ди ди дин ди ди дин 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 ди дин ди дин дин ди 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 дин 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 дин. Болды, аузын жапшы. О, о, Тедди, пицца жейміз, Пицца Бин. Қандай пицца жесек болады? О, пицца рецепті, кеттік. Пицца. Вау. Қандай аламыз? Звондайық. 7 7 7 7 0. Жоқ, бұл менің телефон номерім. А, міне. 1 1 1 0. Алло, сәлеметсіз бе? Қандай пицца? Саңырауқұлақты пицца. Аха, аха. Ал, барайық. Уақыт болды ғой, қашан келеді? Ішім пісіп кетті. О, келді. Алыңыз. Мәңіз. Пицца Бин. Деп кетеді. О, о, пицца. Ал, көрейік. Ой, мынауың кішкентай ғой. Мұнда дәу болып тұрды. Ал мынауың кішкентай ғой. Ах, Қыз деген өйстіп киім. Жегім жегім тұр. О, тәтті. Жейсің ба, Тедди? Жоқ, жемеймін. Жарайды, жемесең жеме, өзім жеймін. Ам. М. Ух, пицца жоқ. Кішкентайына кел. Мүмкін, өзім пицца пісіріп көрейін. Иә. Өзім пісіріп көрейін, ура. Жарайды, көрейінші, кеттім. О, мынандай томат аламыз, торт соғын аламыз, балық аламыз. Кеттік, достар. О, рецепттің бәрі дайындалды. Ал пицца жасап көрейік. Аламыз, саламыз, майды саламыз, араластырамыз, араластырамыз. Кешір, Тедди. Так, нан делейміз, нан делейміз. Ес лақтырмай ма телевизорде? Шедевр деп. Жарты сағат отырасың. Тұр, айтқан істе. Нұрали. М? Тоже аяғыңды жу. Ка, достар, боза қояйық. Ал, достар, кешіріңіздер. Ойбай. О, не істеймін? О, бүйтеміз. Құлағын бүйтеміз, мұрнын бүйтеміз, көзін жасаймыз. О, пицца. Тедди, сен сақты екен, ұқсайды. О, пиццаны жеп көрейік. М, м, Қандай дәмді. Уах, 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 тәттісін ай. М, м, О, тәтті. Қарным тойынып қалды біраз дейді. Ха-ха-ха. О, ням ням ням. Көзі тәтті екен. Ойбай, достар. Ням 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 ням. Кеттік. Так, мынаны бүйтеміз. Менің номерімді жазып қояйын. 1 0 0 0 болды. Үш номерімді жаздым. Әсе, болды, ал кеттік. Компьютерға блокирован шығарайық, достар. Күте тұрыңыздар. Шығарайын, шығарайын. Алыңыз, Пицца Бин. Алыңыз, Пицца Бин. Пицца Бин. Пицца Бин. Вай, шаршап кетті. Қаншама. О, бірінші жұмысымыз. Аха, Пицца Бин, саңырауқұлақпен. Аха, аха, аха. Аха, аха. Аха. Аха, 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 аха. Пицца Бин. Аха. Пицца Бин, пицца, Пицца Бин. Аха, Пицца Бин. Шаршап кеттім ау. Пицца бин. Аха, аха, қандай тамақ? Яғни қандай пицца? О, бардық. Әйтеуір, о, әйтеуір бірінші ақшамды алдым ау, кеттік. Тағы да сатайық. О, 5 қалды. Алыңыз. О, пицца бин деймін. Пицца бин. Аха, пицца бин, пицца бин. Аха, пицца бин, пицца бин. Аха, пицца бин. Ой, қарным шығып кетті ау, енді не істеймін? Ой. Мүмкін бір аппарат жасап көрермін. Так, былай. Нұрәлі, А? қазақ Пицца тілінің жасау. үшін берді ма? Былай, аха. Шеше аласың ба? Былай. Шеше. Былай, достар. Аха, о, мен аппаратым күшті екен. Сәлеметсіз бе? Аха. Аха, так, ключті бұраймыз. Қамыр, пицца виноның несі, кішкене томат, сыр, колбаса, саңырауқұлақ, гриб, сондай и печке саламыз. Ох, 5 секундта дайын болды. Вау. 5 секундта дайын болды. Так. Сен неменеге ұйықтап жатсың? Тағы да бір пицца деген бір бәле шықты ғой. Пицца бин деген бір бәле. Сен неғып ұйықтап жатсың? Ох, қандай жақсы болды. Ваннаға толтырып ақша толтырып шомылсам екен ғой. Аха, пицца бин. Пицца, пицца, пицца бин. Аха, пицца бин. Аха, ха, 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 аха, аха. Шаршап кеттім. Алло. Пицца бин. Қазір келем, кешіріңіз. Сен неменеге ұйықтап жатсың, ұйқың қалмай ма? Тағы да бір пицца бин деген бір бәле шықты ғой. Созып. О, номеріне звондап көрейік. 0, 2, бір бәле, бір бәле. Ох, ваннаға толтырып ақшамен шомылсам екен. Ох, рахатын-ай. О, тағы да біреу звондап жатыр. Көрейікші кім екенін. Аха, пицца бин тыңдап тұрмын. Аха, гриб и колбаса и сырный. Енді, аха. Ох, ох, ха, ха, ха. Ойбай, ойбай, қандай дәу сары мынау. Мамбетская дәу. Ал, қоңыраушаны басайық. Бастым. Қашан келеді екен? Бір доллар сағат болды уже. Пицца бин. Ойбай. Қандай мамбеттер мына, бақа, бақа, бақа сияқты. Ой, бақа сияқты ғой мыналардың, таза табағатай, толстой. Баран ғой мыналар. О, мынау ма мені шақырған пиццаға? Неғып өйтер өзіңдер өйтесіңдер? Мен деген ең мықты пицца пісіруші едім. Бірақ сен менің орнымды басып пицца бин болдың. Ха-ха-ха, сол үшін мен сені өлтірем. Пицца пісірем бе өзім білем. Ой, жоқ, өзім білмеймін. Сіз білесіз. Ал жігіттер, ұрындар мына пицца бинді. Ұрындар. Ұрындар, айттым ғой сендерге. Ойбай, ойбай, ха, алдадым, ха, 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 алдадым. Қаштық, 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 қаштық. Екінші этажға қаштық, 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 қаштық. Ойбай, қалай түсем енді? Ә, ұсталдым ба? Жоқ, қалай түсем? О, қалай түсем? А, қолымда пицца бар ғой, лақтырам, мә. Тәтті екен. Тәтті екен. Қалай пицца пісіресің, секретін айтшы. А, мен саған доллар беремін. Я повармын, повар. Аха, келісемін. Вау, қандай күшті аппарат! Қандай генийсің сен, генийсің, қандай генийсің сен. А, жоқ, мә, доллар. Мен гениймін, осы аппаратын сатып аламын. Не, мынау доллар ма? Ох. Бір нормально бір бәле жейік. О, пицца жейік, пицца, нормально пицца. Ал, достар, осымен мен болған Нұрали Kz. Сендермен бүгін біз видеомызды аяқтаймыз.